Биылғы жылы, 42 айында, Европада айрықша мәдени оқиға болды. Майнингеннің мемлекеттік опера театрында, неміс тілінде, қазақтың классикалық Абай ұлттық премьерасы, операсының премьерасы өтті. Взыскательная европейская публика впервые познакомилась с гениальным произведением великих композиторов Ахмета Жубанова и Латифа Хамиди, оперой «Абай». Немецкая постановка оперы имела у публики ошеломляющий успех. Только за два месяца опера прошла 9 раз, и каждый раз с неизменным аншлагом. Абай операсынан үзінді. Орындайтындар, Майнинген опера театрының солистері. Ажар партиясы, Камила Рибера Сауза, Бразилия. Айдар партиясы, Родриго Порос Гарула, Мексика. Абай Дэхи Шин, Корея Республикасы. Дирижер Алан Бурибаев.
Лицей.